Жамбылдағы жылу жүйесі 1990 жылдан бері жөндеу көрмеген. Жылда жарылады, жұрт қыста бүрсең қағып қалады. Былтыр 6 рет, биыл 9 жерден тесілді. Әсіресе Жуалы аудандық ауруханасында жағдай тіпті қиын. Жылу құбыры шұрық тесік, ауыстырмаса қыстан шыға алмаймыз дейді аурухана қызметкерлері. Мәселені аймақтағы тілшіміз зерделеді. Тараз қаласының қақ ортасы қопарылып жатқанына көп болды. Құдды қазба жұмыстары жүріп жатқандай. Дәл осы секілді шаһардың басқа жерлерінде қазып тастаған. Сөйтсек 35 жыл жөнделмеген жылу желісі ауыстырылып жатыр екен. Жергілікті билік жедел жөндеу қажет деп биыл қаржысын Астанадан алдырыпты. Қаладағы 257 шақырым жылу жүйесінің 71% тозып тұр. Трубалар ескірген. Кейбір жерлерінде саусақпен тесетін дей жағдайлары бар. Ол да мына Аққозиев көшесінің ар жағында жерасты сулары бар. Әсіресе сол жақтан шыққан трубалар өте жағдайы нашар, сапасы төмендеп кеткен. Қала әкімдігі жылу желісінің осындай жағдайға жеткенше ай қарап отырды ма деген сауалымызға қаржы қол байлау болды дейді. Бұйырып биыл бұл іске республикалық бюджеттен 7.1 миллиард теңге бөлініпті. Қазір осы жұмыстың басында 120 жұмысшы мен 40 техника жүр. Ең негізгі желі болғаннан кейін оны 600-ке ауыстырып жатырмыз. Бұның суды өткізу қабілеттілігін жоғарылатып жатырмыз. Өйткені енді қосымша үйлер салынып жатыр мына микрорайондарда. Ал Жуалы аудандық аурухана биыл қыста тоңазышқа айналатын түрі бар деп депутаттар дабыл қақты. Жылу құбыры тіпті дәнекерлеуге де келмейді. Пайдаланғанына 60 жылдан асқан, 40 жамау болған құбыр қысқа дейін жөнделмесе, аурухана қыста науқас қабылдай алмайды. Кейінге қалдыр 1-2 3 айдан кейін қалып кететін болатын болса, оны жөндеуге келмейді. Себебі бізде Жуалы ауданда мынау қыс ерте түседі де, жөндеу жұмыстары тоқтап та қалуы мүмкін. Егер ауыспаса қауіп болады. Любой уақытта ол атып бірден жарылып кетуі мүмкін. Қазір түртсеңіз оның бәрі шығып тұр. Сваршин работаға да келмейді. Аурухана былтырға дейін орталықтандырылған жүйеден жылу алған, қызуы мардымсыз болған соң жеке қазанды қойылыпты. Бірақ құбыр жаңармаса жаңа қондырғыдан қайран жоқ дейді. Ал аудан әкімдігі облыстық денсаулық сақтау басқармасы мен министрлікке дейін ескерткендерін айтады. Биыл да бұл жылу мәселесі бюджеттік нақтылауға түспек. Одан қайран болмаса демеуші іздеп көрмек. Берік Жұмабайұлы, Шернияз Борантаев, Астана Таймс, Жамбыл облысы.